1865 жыл. Ресей этнографы Василий Радлов Қазақ Алтай территориясынан үлкен берел қорған табады. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдары қазақстандық археолог Зейнулла Самашев теңдесіз тарихи деректі тапты. Нәтижесінде нөмірі 11-ші қорғанның қазба жұмыстары басталды. Осылайша жаңа шылулар бірінің артын бірін жалғады. Тарбағатай, Шілікті, Елексаза – бұлардың барлығы 3000 жыл бұрын. Аталған территорияда алтын, металлургия өңдеу техникасын меңгерген көне өркениет пен салт атты мәдениеттің, сондай-ақ аң селі өнеріне ерген халықтың тұрмыс-тіршілігінен сыр шертеді. Алтай дала халқының өркениетін өзгерткен түркі әлемінің алтын бесігі. 2016 жылы өлкені зерттеу жұмыстары кезекті жалғасын тапты. Археология саласында ғылыми зерттеу жұмыстары бойынша жаңа бағдарлама іске асты. Оның нәтижесін Мәскеудің қалың қауымына көрсету туралы шешім шығарылып, 2019 жылдың наурыз айында Ресей астанасында Ұлы дала алтыны көрмесі ашылды. Расымен де біз Шығыс Қазақстан облысы әкімі жүзеге асырған ұзақ мерзімді бағдарламаның нәтижесін көрсетіп жатқанымызға өте қуаныштымыз. Ғажап археологиялық жәдігерлер соңғы 3 жылдың ішінде жасалған қазба жұмыстарының нәтижесі. Аталған бағдарламаны жүзеге асыруға жергілікті бюджеттен 500 миллион теңге бөлінді. Қуанышымызға орай бұл қаржыландыру әлі де жалғасын табатын болады. Алдағы кем дегенде 3 жылдың ішінде біз Елекесазы, Берел, Шірікті қорымдарына атақты археологтар Зейнолла Самашев және Әбдеш Ташкенұлы Төлеубаевпен бірге экспедицияларға шығатын боламыз. Ресей астанасына Шығыс Қазақстан облысының тарихи өлкетану музейінен 25 мыңға жуық жасанды құнды жәдігер әкелінді. Айта кету керек, айтылған санның қатарына әрбір ұсақ алтын жапсырмалар да кіреді. Бірақ олардың әрбірінің өзіндік құндылығы бар екенін де ескере кеткен жөн. Вообще у нас областной историко-краеведческий музей восточно-казахстанский. Жалпы біздің Шығыс Қазақстан облыстық тарихи өлкетану музейі 1915 жылы салынған. Біздің музейдің тарихы 100 жылдан асты. Ол Қазақстандағы көне музейлердің бірі. Бізде 170 мыңнан аса экспонат бар. Олардың 70 мыңы біраз жылдар бойы жиналған археологиялық коллекция. Ондағы көптеген жәдігерлер әсіресе осы археология саласындағы ғылыми зерттеу бағдарламасы аясында табылды. Соңғы осы 3 жылдың ішінде біздің қор 20 мың тарихи жәдігермен толықты. Фонды пополнились почти на 20 тысяч единиц. Көктемнің бұл күндері Ресейдің заманауи тарихи мемлекеттік орталық музейі ғылыми және шығармашылық қоғамды өз назарына қаратты. Қазақстанның алтын қорына енген эксклюзивті топтама әлемдегі ең ірі жаңа тарихи музейдің сөрелеріне қойылып, көпшіліктің қазақ жерінің тарихымен танысуына жол ашты. Шараның ашылу салтанатына Қазақстанның Ресейдегі елшісі Иманғали Тасмағамбетов те қатысты. Надо сказать, что Восточный Казахстан. Айта кету керек, Шығыс Қазақстан бұл табиғаты тамаша бай өңір. Тигрхауда скифтері, Тигрхауда сақтары үшін өз замандарында бұл аймақ өмір сүруге ең қолайлы жердің бірі болған. Бүгін сіздер археологиялық қазба жұмыстары бойынша жасалынған жәдігерлердің қайта қалпына келтірілген түрлерін көресіздер. Мұндай жұмыстар Қазақстанда жасалынады. Проводится уже в современном Казахстане. Экспозицияның қақ ортасына белгілі қазақстандық археолог Әбдеш Төлеубаев тапқан алтын адам қойылған. Құнды экспонат 2003 жылы Шілікті ауданындағы археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде табылған. Айта кету керек, Шіліктінің алтын адамы Еуразиялық кеңістіктегі ең көне жәдігер саналады. Дәлірек айтқанда, ол біздің заманымызға дейінгі 7-8 ғасырға тиесілі. Киімде 10 мыңнан аса алтын жапсырмалар мен бұйымдар бар. Ескерткіш көне сақтардың аң стиль өнерінде жасалған. Знаете, вот среди этих золотых вещей были найдены такие очень мелкие. Білесіз бе, осы алтын заттардың арасынан өте ұсақ, диаметрі 1 мм болатын моншақтар табылды. Ал егерде лупа арқылы қарайтын болсаңыз, бұл қақпақ іспеттес. Оның астында киімге тігуге арналған ілгек бар. Түсінесіз бе, бұл бұйымдарды үлкейту әйнегінсіз жасау мүмкін емес. Оған иненің өлшеміндей болатын арнайы дәнекерлеу құралы қажет және сол иненің соңы 1100 градусқа бұрылуы керек. Мұндай дүниені заманауи технологиямен жасаудың өзі қиынға соғады. И вот на конце маленькой иголки создать
Ягни, бұл өнердің сыры әлі күнгі дейін жұмбақ күйінде. Біздің бабаларымыз өз заманында өте кішкентай өнер туындыларын жасауға шебер болған. Мұндай бұйымдар аң стилінде жасалынған. Умели и микропайку уже в то время, и изготавливали очень тонкие, изящные украшения в зверином стиле. Бұл еліміздің қазыналы шығыс өлкесінен табылған жалғыз алтын адам емес. Былтырғы жылдың жазында Елеке сазы қорымында археолог Зейнулла Самашевтың жетекшілігімен жасалған зерттеу жұмыстарының нәтижесінде біздің заманымызға дейінгі 8-7 ғасырға тиесілі жас ханзаданың қабірі табылды. Вот эти находки, которые нами были сделаны в прошлом году, как раз и позволяют изучать нюансы. Былтырғы жылы біз тапқан құнды жәдігерлер түрлі деректерді анықтауға мүмкіндік береді. Яғни олар арқылы образдардың қалай өзгеретіндіктерін байқауға болады. Эти содержательные стороны этих образов изобразительных. Металл өңдеу технологиясы мен образдарды бейнелеудегі жаңашылдықтарды аңғаруда қиын емес. Жалпы бейнелеу өнерінің дамығандығы көзге түседі. Идеологияларда көрші елдермен өзара алмасқан. Біздің ойымызша бұл көне образдар, яғни скиф сібір образдары дәл осы Шығыс Қазақстанда пайда болған. Бұл ғылыми гипотеза. Алдағы зерттеу жұмыстары біздің болжамымызға сай келеді деген ойдамыз. Научная и вот наши дальнейшие находки вполне возможно подтвердят вот эту научную гипотезу. Жарты жыл бұрын ғана табылған құнды экспонаттар бүгінде Мәскеу төріне қойылып үлгерді. Жұмыстың бұлай тез іске асуына 2017 жылы Өскеменнің облыстық музейінде ашылған зертхана ықпал етті. Хранились все элементы сопроводительного инвентаря, что обычно большая редкость. Барлық құрал-саймандар сақталған, әдетте бұл сирек кездесетін жағдай. Барлық жәдігерлер өз орындарынан табылды. Сонымен қатар біз сүйектерден бұрғылаудың іздерін байқадық. Бұл әлеуметтік дәрежесі үлкен адамның мумификацияға ұшырағандығын білдіреді. Что человек высокого социального статуса подвергался мумификации. Күзден ақтырақ айтқанда тамыз айында табылған жас ханзаданың қабіріне қайта жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарланған. Бізде ол ханзаданың сыртқы бейнесінің үлгісі бар. Мәскеу жұртшылығын таңдандыру әдетте қиынақ. Алайда сақтардың тарихы олардың ерекше қызығушылығына ие. Өз тартатын алтынның жылтыры мен терең зерттеу жұмыстары кез келгенді таңдай қақтырады. Мен бұл жерге қойылған экспонаттарды әлемдік мәдениеттің қазынасы дер едім. Себебі расымен де бұлар біздің заманымызға дейінгі 7-8 ғасырға тиесілі алғашқы көне ескерткіштер. Керемет жәдігерлер. Мұндай дүниелермен танысу адамды мәдени тұрғыдан байытады. Бұл керемет көрме. Мен тіпті ерекше таң қалдыратын көрме деп айтқаным жөн. Мен әрине әріптес ретінде бұл құнды экспонаттар туралы білетінмін. Алайда осыған дейін бұларда өз көзіммен көрген емеспін. Мен ерекше әсер алдым. Мұның барлығы Есік қорғанына табылған алтын адамның деңгейіндегі экспонаттар. Заманауи ұлы қос археолог құнды және тарихи экспонаттар туралы қызықты мәліметтерді көрме келушілеріне ғана емес. Сонымен қатар болашақ әріптестеріне де айтты. Дәлірек айтқанда Мәскеу мемлекеттік университетінің тарих факультеті студенттері сақ мәдениетінің ескерткіштері жайында жіті ақпарат алды. Негізі біздің студенттер аң стиліндегі құнды жәдігерлер туралы бірінші курстарынан ақ біледі. Осылайша Төлеубаевтың зерттеу жұмыстарымен танысуды әлі де жалғастырып келеді. Себебі қорғандарды зерттеу жұмыстарымен кеңестік кезеңде Черниковта айналысқан болатын. Сол дәстүрді қазақстандық археолог Төлеубаевта жалғастырып түрлі экспедициялар жүргізді. Ол жаңа деректерді айтты. Десе де студенттерге біз барлығын дер кезінде түсіндіріп жатырмыз. Ресей астанасының тұрғындары мен қонақтары Ұлы дала алтыны көрмесін 24 наурызға дейін тамашалай алады. Одан соң көрме Түркия, Венгрия және Ұлыбритания елдеріне жол тартады.